nasip degen zatı ar bir adem özünşi anlaydı. Birege ol bir den sağlık, birege mal mülk, birer ademlerge tatım ayel. İkon halka onunan Musavim Fatima Hutaflar üstürgen balalarımın halk arasında sığ tapkan ayellerimin nasipliler. Olar birge 52 yıl yaşaydılar. 4 bala üstürgenler üylü koralı bulganlar. Musavi Hutaf selugü zamanda tıkımının ikonu olup kalan. 7 baladın en ikonu ol yavaplık, kılık süyörlük degen zatlardı kışkinin arı bülgen. Atam, anam, mında tuğanlar, mında eskonlar. Solar bizde östürgönler, biz 7 bala olup, ağamız 7 bala tappan, 7-mizin birimiz ana dünya gitken, atkı yerine yönetli olsun. Ana kanımız sağımız, Allah'a şükür. Her kümede ayarların düzgün özlerin, özümüzü, ballar tuğan, yallı. Su nasipti, Allah talı bizden ayırma yönette, su kop yıllardı, su ballarımın nermin, netkin ağlayıp. Bunda bulayda oyda tüskomuz, oyda oyda bir arı konuslar, nerer alemet, arı netemiz. Dört bala östürgomuz aşı, en ikonumuz Artur, okuğa tüstün etti, medicinski nedir kutuldu, Rastovski medicinski istitutu. Ondan sonra Ayda, Karachayevski'de kutuldu, institutu. Beslan, Uman Aslan, onlar da Bastep'ında kolejde kutuldular. Ondan sonra Aslan gitti Kantimansiski, Moskovski İndustriyalni İnstitut'ta kutuldu. Ondan çıkıp getip Kanti'de şöyle bir naçalnik uçaslı olup kutuldu. Semyasman, Nesmen, oğlu var, kızı var, hazikası var. Sonunda yaşaydılar. Anağanlarımız Gorot'ta, Ayda, Ağıl'da, aşı Beslan'da Gorot'ta yaşaydı Semyasman, kızıma yazdı. Ruklarımız neyimiz kovdu, Jilgamosa, Kuhun, Semya balamız, Salayı da kötü okuda, ne de kötü şaşırdılar. Kulklarımız neyimiz, Salayı da ballar da eti tanet, ballar da yok, kendi özümüz koyan kötü zat. Etemiz aşı, amal yok. Ayılda biz atamız, anamızga dayanığımız aşı, onlar da adetli boğun bor, babuşkamız var edi, o da yürütüp durgan netken. Ondan sonra atamız, anamız, biz onu itip aldığında, söylediğinde netken yokuz. Biz özümüzün karakuşumuz ben netken yokuz. Zat aytsa, atamız daşı söylemeyten edin. Koysun kara verse, tutkanı bil, ipso, lübeyi kılıkta etpeye gerek. Sonra itip yürüngemiz, balları da yürütkemiz. Fatima Hutova Kızıl Toğay ауылында туып өскен. Кишке ауылда барсы да бір-бірін игі таныдылар. Кеваханнан Мусави байысларның айелінде йорық тұтылғаны, үйлікке қаралғаны ауылдастардың көз алдында еді. Үясында не көрсе, ұшқанында соны етер дегенге сап, ата йортында көргенін байысларның әулетлер өз айелдерінде тұтпаға шалысқанлар. Атамыз 6 класс құтылған вообще. 6 класты құтылғаны үшін ару ерлерді құлық өткен, председатель совхоза, председатель колхоза, заготовитель болып өткен соңында неде райпотребсоюзым қайымны. Неді, грамотны еді, қайым таза, құлықшы, егіт әдем еді. Қауғадан соң бебелері өксіз қалып, бебелерін икон айел еткен әрбірсін. Екі бебесі, бір қарындасы, бір аптесі бар еді, ну аптесі о заманда уже байға барған еді. А қарындасы несі кішкей болып, соны көт түресінде папам асырап, үйлендіріп, әрбірсін үйеткен папам егіт болған. Егіт таза, құлықшы, құлық сүйер әдем болған. За ферма болып құлық өткен қайдан білейім. Сонады орындарда құлық өткен өзі. Мамамыз, қайтып айтайым, мамамыз яслай кеткен Яшаудан, 42 ясында өлген. Құр менің игілігімді көрген, басқа Артурды көрген, басқа балаларды көрген жоқ. Ну, адам сүйер, келген кеткенді сүйеді, ана қазанның басын бір күнде япқа жоқ. Таза, егіт. Мен сөйледі бір жерге барсам, басқа ауылға барсам, мен өзім мамама сұймам вообще. Не сұрап тавадылар, уа, сенің мамаңдай адам көрген жоқпыз. Онадай берекетлі, онадай таң, онадай әдетлі адам вообще көрген жоқпыз яшауымызда деп көттіресті мүсіреу айтып, көтір қайырғы сәлемін білмей сөйтеділер. Папам бебелері анасыз өксіз болып қан заманда менің мамам оларды асыраған. А о заманда ауыр жылдар қауғадан соң көп жылдар кеткен жоқ та, 51-й, 52-й годлар, 48-й, 49-й годлар. Не мен кішкей бала болып, 9 айдың баласы болып. Мамам бабушкамда қалдырған мені. Бір ауылда тұрамыз 9 айда. Мені бабушкам қараған 9 айдан. А ол әйелде мамам екі егіз бебесі Асан Құсый. Екеуі де учитель еді.
Экеу де учитель, мен Шаван, Сейтов Шаван Нахасы, о директор школы еді, а ана бір дядям учитель еді, экеу егізлер еді, Хусин Шатиевич. И нелері кеншеклері Мария Судиковна Карасова, о да учительница еді. Оқытушылардың әйелінде өскенмін деп санаймын өзімді. Соларға қарай-қарай мен де оқытушы болмын аше. Аида да оқытушы, Инна Абдулловна да оқытушы, племянницам да, мен де, сіңлім де, көтерімізді қайым. Почему-то сол кеспіді сайлаймыз, саулаймызда. Ну, маға ярайды құлығым. Мен міне 52 жыл құлық жатырмын школда. Бір күнде не сайлан екен сол құлықты деп бір күнде айтқан жоқпын. Май ярайды өзім болуым. Узған жылда Хутовлардың әйелдерінде естелікті іс болды. Мұсайы мен Фатимаға Қараша Шеркеш Республикасының үкіметлік барғысы көрімлі әйел деген сауға берілді. Бұл әйеліне алалық үшін ұзатылған сауға олардың яшауында бірінші ту. Неше бір жылдар артта Хутовлар әйелдің емалалық мүмкінімен байланысты көп жылдық татым алал әйел құрғандар үшін сауға алған еділер. Бір-біріңізге татым болыңыз, таң болыңыз, бір-біріңізге бақырмаңыз, қышқырмаңыз, біріңіз ете алмағанда ана біріңіз етіңіз, бір-біріңізге демеу болыңыз, қайым тура жолмен жүріңіз, қисық жолға бармаңыз, үйде құлығыңызды көріңіз, қайым андамында қыдырмаңыз, жорығыңызға яшаңызды үйреткіміз қайым. Натақым ма болса екен, анау ма болса екен деп айтпаңыз, со Аллахтан сізген зат бұйырғанды. Соны карлеп, соны етіп, қолыңыздан кейін затпан бізге де ярдам етіп, өзіңізге де, қайым өзіңізге де ете алғаныңызды етіп, яшаңыз дейміз. Тура жолда, татымлықта, таза жолда жүріңізді үйреткіміз қайым. Тура жолмен жүрмеу керек деп білемін. Қисық жолға бармағы керек ту. Әрбір адам өзін нызамлы тұтып қайыр деді. Адамдардың ішінде болсын, үйінде болсын, әйелінде болсын, өзін ұслап, өзін тұтып, өзіне керекті біліп, Турма керек деп білемін қайым. Яслар үшеуді менде қызлардай болып өскен, ор көтер айталық туман, яс қайым аниткенлер, ниткенлер деп. Көтер міне менің жетіспен ерме жетісіп, солардың арқасыма құлық өткенмін деме ойлақпан. Олар өздерінің үстерін өздері жуатан еді, өздері туа сатан еді, асларын алып шетан еділер. Етпен заманда қазанда сатан еділер. Көтер затты да үйде үй жиыстырған болсын, қазан аяқ жуған болсын, қайдан білейін мал қаран болсын. Агаротта құлық өткен болсын, көт түрі затқа да бізге ярдамласып тұрғандар. Бір күнде ерек қашқай оқылар, нау кір құлық, нау таза құлықты байырғай оқылар. Көт түрі құлықты да бізбен бірге янымызға салып, балларды үйреткіміз көт түрі құлыққа да. Бір ерде болады әші, деп неге еткен екемен, может, басқа зат еткен болсам, басқа ару болақ бор еді, қайым баллардан. Алдын мен, менен де бұруды сорай оқ. Педучилищеге барасың ба, қайда барасың нетесің деп. Мамамыз, папамыз қайда барыңыз десе, сонда баратан ек. Мен де балаларға неткемен, міне особен Артурға, қайым именно медучилищеге бар деп өзіме кетіп саған. Айдады педучилищеге бар деп өзіме кетіп саған. Ясларды сойтып, неге колледжге өзіме кетіп саған, ну оннан соң олар өздері, со оқуды құтылғаннан соң ор өздері дальше варяқларым или тоқтяқларым оны өздері выбирать еткен уже ақылдары жиылған заманда. Қызлар, қарындастарым бар, менен соң Аминат ол матақайларға барған балта оны. Үйісінің әйелдері бар, балалары нәрі өскені оқиды, біреу адвокат, біреу не. Одан соң Фатим деп қарындасым бар, ол да балта оны байға барған. Онда семьялары бар, қызлары шүкір, дөрт қызлары бар. Алимат десең, Алиматты балтауына барған саулай қыздар балтауына барғанлар. Орда өзлерінің әйелдерін түзіп, өзлерімен яшайды сөйле орын қойда семьяларыман. Ең кішкей қарындасым мұслимат десең, байысларға барған, учуларға, өзбек Исмаиловшаға. Орда орын қойда яшайды, қызлары нәрі ару оқуларды құтылып. Еткен ұлы десең мына сөйле мобилизациядан шақырылған Тюменде тұрады, так резервте тұрады. Барақ передовойға Алла айтса кім біледі, бармай. Өзі желаниесімен барған, Алла мұратын берсін, аман айтып, аман сауығынан Алла айтсын, я Алла. Ашы, сөйтіп, атамыз, анамыз сөйтіп, бізді өстірген ашы біз. Сонымен балаларымызға да сол әдетлерін әрді сорды берген бормыз. Орда тыңламақ, тыңлаусыз болма, тыңлаусыз болған болсалар, бізге де тыңлақты оғырайдылар, но тыңлайдылар, сау осынлар берек. Разымыз балаларымызға.
Aşıl ne Fatima ülkemiz yaşaytan aşıl. Ne yıl Allah so. Birde ona dinleyemiz boğun yok. Ömür yaşamızı birge gibergen. Razımız ballarımızga da, halkımızga da, kardeş tukumumuzga da götürüyoruz. Мусави мен Фатима Хутовлар дөрт әулетте өстіргендер. Марқаулары Артур республикамызда айттырылған врач. Оннан тете Аида оқытушы, кішкелер егізілер, Аслан Мамбеслан құрушылар. Ислаған ісілеріне мұқайят, ісілеген ерлерінде сый абырай тапқанлар. Ата-аналар назылап, берк, татым әйелдер түзгендер. Қуанғандай әулетлерді тәрбиелейділәр. Ар бір адам үйінде икон ясладымдар, ол қорым деп саналып олар сөйлеп жашауда. Birincili, mende korum bolup, kışkiden alıp, menim avayman atayım. Biz orga avay atay deyip aytqa yok biz. Mama papa ditanik, akam avasman atası. Biz sorman turğamız kışkiley. Avayman atamğa birew misavi, birew kençek. Biz son itip aytqamız. В цене были нелер, да, ясиконнер. Олар үйде тұратан еділер, ну, біз уже аңлайтан заманда олар үйде тұратан еділер қайым. Бізге нетіветіңіз, нетіветіңіз деп ашқыш болып қайдан білейін, бізге үйрет тұратан еділер сауай затты. Ағаман ақам, міне, бұғын өшкімде, ақам шил болады құлық өтпейтан де, үйде тұратаны. Сауай, сау білген яшау еліларын құлық өтіп кеніндер. Ағам болса, ертеңте бізге қағыт язып кететін еді. Бірінші наун Артур етберек, наун Аид етберек, наун Аслан, Беслан. Біз қараймыз, школдан келеміз. Аха, қараймыз өзіміздің нелерімізді, әші құлығымызды, борышымызды. Сызып-сызып барамызда, онан соң біз боспыз, өзіміздің құлығымызды қараймыз. Біз сол әйелді икон адамдарға көре қарап, сордың еткенлеріне, сор бізге қорым болып, сордың еткенлерін еткіміз келіп тұрған борымыз. Икон әйелді яшамыз. Дядяларым бар еді, тетяларым. Икона елде яшамыз, бір-бірімізге татым болып тұрғамыз, бір-бірімізді қайым қарағамыз. Атаманана, о, икон мүсіреу адемге, икон қайым көрім. Мен бірде көрге оқпан атам, авам қайым бір ерде біреу бір яман зат айтып орын ақында. Анам оқытушы, онадан тетям оқытушы, Аминат Мусабиевна. Тоғайға анам бетке варатаным, сонда прабабушкамызға варатаник біз. Онда да сауы оқытушылар. Мен сорға қарап, көзіміз атан еді, сор тетрад проверят еділер, оценкалар саладылар. Сол оценкаларды выводит етіп, нетменде отыр атан едім. Сон мен 9-шы класты отылғанда сөйлестікті педучилище түстім 9-шы кластан соң. Педучилище құтылар құтылмаз, 3-шы курста құлық бар деп еділер кішкеш қолда бізде. Емен Икан халық ауылының начальник школасына құлық өтпей келдім. Кенем класс берділер, сол класпан 4 класс атқардым мен начальник школда. Нагайский районда отдел образованияда құлық бар деп сонда шақырдылар. Міне бүгінгі күнде мен отдел образованияда специалист болып құлық өтемін Ноғай районында. Сала яшауларын не Мусави, не Фатима туған жерде құлық өтіп келгендер. Мусави көлік айдаушы, Фатима басланғыш класслардан оқытушы. Іске яслай кірісіп, тыншайуға шыққан заманға дейін тоқтатпағанлар. Армияда Германияны служить еткенмін, одан кейін сразу бір гимада тұрған оқыған құлыққа шыққанмын. Соған хлебовоз, жапқан хлебовоз Данияға шыққанда көргенім, оуна дейін машин отырасы десе, соны Мұрат Аязық Байысов, Мұрадин, сол дәрем болады. Сол әкетіп мені соға отыртты, сонан 33 жыл құлық өттім сол хлебовозда. Халықты кармитетіп яшағам. Сағалайына да айтады, сағалайлары. Сенің өтпеуіңмен икон боламыз, сенің өтпеуіңмен не боламыз деп. Ашы, онан соңда скорыйға кеттін. Анауы ябылды, Райпатрип Союз, не салы ябылды. Енді, неде, скорыйға барып, Тахир Шахимевич, сау болсын, берекет берсін, сол естіп, сен нетесін, давай скорыйға келді, маға құлыққа келді деп. Валенчия адам келеді, ете алмайдылар, біреу кешігіп келеді, біреу кеме қалады, біреу жоқ болады. Соған бардым, ашыл афишке барып, заявление жаздырып түстім, онда да 15 жыл еттім ашы скорыйда да. Балаларымды ғана айттырамыз. Біреуге де нетпеңіз, жамандық сағынмаңыз, қолыңыздан келген ауыр затты, қолыңыздан келген затты аманат етіп, әрбір адамға нетсеңіз, онан артық біреу нәсіп керек деп. Хутовлардың тұқымы Керу Кавказда кеңге айылған тұқым болады. Хутовлар тек Ноғай арасында тұл, шіркешілерде, абазаларда, қабардыларда, расадылар.
Kan karspan için Nogaydan çıkan hutaflar tokum bayramlarda sıylı konak bulup ortakşılık ederler. Atam atası da Nogay deyip gelgen. Nadan alında 96'da gittim. Krasny Vostok'ta Abazinski rayon sonunda hutuflar yığılgan idi. Bir paltara mıñ adem bar edi. Abazalar, Nogaylar, Kabardinler, Adgeyler. Onun içinde bir orus da var idi. Haydan çıkkanda da hutup bolup. Soyunduk onda da praznovat etken hep yanlarda mı ne de Ali Berduk'ta son değil Scott Bolt adı kutların zihni. Şerkeşler de var. Şerkeş de var. No, son zamanda Şerkeş'ten Ali Berduk'ta Şerkeşler var gani oldular. Priçin bol baravgan yok biz dediler. Sonunda bunda endi biz şakırıp sağlay kutlardı. So bayağı ar bir natsiyadan sağlaylarımız zihilip ikon sonunda toy etip praznovat etip geldik. Sonunda şey müzeylerde nerede tamgalar nerede sahne etip her bir nerenin tamgası var bizde bir özümüzde bir kartın tamgası var edin. Sonu alıp bargan ek anda krasin başka. Onda götürü berta de almay. Ükün ne etip kartke soğuk aldılar ata vermeye gaitti. Ağı dedüşke bir ögüde verik tursuz de vaytkandı. Bugünkü günde hutafların nasıvı, baylığı, küyüzü, ol nemereleri, olardın yan-yaktan yılganın yası ikonlar yürek tülözümün saklaydılar. Sol nasıpten Allah ayırmasın.